Алматы орталық мешітінің азан кейзет сайты ұсынады. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا وإمامنا وقدوتنا وقرة عيوننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا وتقا واخلاصا يا رب العالمين اما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان شاء الله الله سبحانه وتعالى قلاومен امام نووي رحمه الله تن رياض الصالحين كتاب بويынша өтіп жатқан дәрістерімізді ары қарай жалғастырамыз. Біз сіздермен 13-ші баб бабун фи баяни касрати туруқи الخير сауап табудың жолдарының көптігін баяндау бабын өтіп жатырмыз. Және өткен дәрісімізде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссәламның иман 71 бұтақ деген хадисін үйренген болатынбыз. Келесі хадис аль-аширу 10-ші хадис осы баптағы анху радиаллаху анху анна расулаллаху саллаллаху алейхи уәссәлам қал. Бұл хадисті де Әбу Хурайра радиаллаху анху жеткізген. Алла елшісі саллаллаху алейхи уәссәлам былай деді: بينما رجل يمشي بطريق اشتد عليه العطش فوجد بئرا فنزل فيها فشرب ثم خرج فإذا كلب يلهث يأكل الثرى من العطش فقال لقد بلغ هذا الكلب من العطش مثل الذي كان قد بلغ مني فنزل البئر فملأ خفه ماء ثم أمسكه بفيه حتى رقي فسقى الكلب فشكر الله له فغفر له قالوا يا رسول الله إن لنا في البهائم أجرا فقال في كل كبد رطبة أجر متفق عليه. پیغمبر صلى الله عليه وسلم بو حدیثته бізге алдыңғы қауымдарда болған оқиғаны баяндап береді. Алдыңғы қауымдардың бірінің Алла субханаху ва тааля мен мәмілесінде мынандай бір оқиға болған. Бір күні әлгі кісі жолда кетіп бара жатады, қатты шөлдейді, шөлдеп қиналып кетіп бара жатады. Шөл дегенде де енді өте қатты шөлдейді. Иштадда алейхил аташ, иштадда яғни шадид, ауыр деген мағынаны білдіреді, яғни қатты шөлдейді. Фаваджада биран фаназала фиха фашриб, сөйтіп алдынан құдық кездеседі, құдыққа түсіп су ішеді, яғни құдықтың әлгі шелегі су алатын жанында ыдысы болмайды. Сөйтіп әлгі кісі құдықтың ішіне түсіп су ішеді. Сумма хараж فإذا كلب يلهث يأكل الثرى من العطش. Кейін шықса, құдықтың басына бір қатты шөлдеген ит келіп тұр. Шөлдегені соншалықты, ол жердегі әлгі кішкене нан болған, ылғалды болған топырақты жеп жатыр, шөлін басу үшін. فقال сонда әлгі кісі қарап тұрып айтады: لقد بلغ هذا الكلب من العطش مثل الذي كان قد بلغ مني. Мынау ит мен қандай қатты шөлдесем, бұл да солай шөлдеп тұр деді. Мен қандай қатты шөлдесем, бұл да солай шөлдеп тұр. Жан ашып кетеді. Қазір ғана өзі қатты шөлдеп тұрған иттің жағдайын түсініп тұр. Сөйтіп фаназалал биир, қайтадан құдықтың ішіне түседі. Фамалаа хуффаху маа, сөйтіп мәсісін шешіп, аяқ киімін шешіп, аяқ киіміне су толтырып алып, сумма амсакаху бифи хатта рақи, сол аяқ киімін аузымен тістеп алып, қолымен қайтадан өрмелеп шығады. Фасақал кәлб, сөйтіп итті суарады, итке су береді. Фашакара аллаху лаху фағафара лах, Аллаху субханаху ва тааля оның бұл ісін қабыл етіп, оның күнәларын кешіреді. Осыны естіп отырған сахабалар пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссәламға сұрақ қояды:
Сонда біз жан жануарға мейірім танытсақ, ода да бізге сауап бар ма, яғни оларға көмектессек, олардың да бір қажетін өтесек, Алла Тағала бізге сауап жазады ма деген кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям фи кулли кабидин ратбатин ажр муттафақун алейх. Әрбір, бұл жерде араб тіліндегі сөз, яғни әрбір сулы бауыр дегенді білдіреді. Бұның мағынасы, яғни соның шөлін қандыру деген мағынада, өйткені адамның денесінде су қалмаған кезде, адамның денесі, соның ішінде бауыры барлығы құрғап кетеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтып жатыр, соны суарып, яғни ішіне су жіберуінің өзі әжір, саған сауап деді. Муттафақун алей хадисте имам Бухари және муслимдер риуаят еткен. Ва фи риуаятин лил Бухари, және имам Бухаридің тағы бір риуаятында فغفر له فادخله الجنه. Алла Тағала оның ісін қабыл етіп, оның күнәсін кешіріп, жұмаққа кіргізді дейді. Жұмаққа кіргізді. Осы хадистің шарқында имамдарымыз айтады. Бұны имам ибн Аби Джамра рахмаһуллаһ айтады. أن أفضل القرب الخير المعتدي немесе المتعدي. Енді адамның негізгі құлшылықтарынан кейінгі ең жақсы амал қандай амал дейтін болсақ, ол басқаға пайдасы тиетін амал. Яғни, сіздің негізгі орындайтын құлшылықтарыңыз бар, парыз құлшылықтарыңыз, сізге фард айн болған құлшылықтар. Сол құлшылықтарды өтеп болғаннан кейінгі жақсы амал, қайсы амалдар дейтін болсақ, онда әл-хайрул мутаадди, яғни басқа біреуге пайдасы тиетін жақсы амал. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бұл жерде сондай, енді қарасаңыз, бір қатты ауыр іс емес. Осындай істің өзіне, итті суарудың өзіне Аллаху субханаху ва тааля үлкен сауабын берді, әлгі адамның күнәсін кешірді. Ал енді сол істі сіз адамға істейтін болсаңыз, адамның бір қажетін өтейтін болсаңыз, Аллаху субханаху ва тааляның сізге сауабын еселеп берері сөзсіз. Және имамдарымыз айтады: وفيه دليل على التحضيض على فعل البر وإن قل إذ لا يدري فيما تكون السعادة. Және қандай аз болса да жақсы амалға қызықтыру бар деді бұл хадисте. Өйткені адам өзінің бақытын қай жерден табатынын білмейді деді. Қай жерден ол сауап тауып қалатынын білмейді. Кез келген жерде Аллаһу субханаһу ва тааля сізге өзінің сауабын, мейірімін дайындап қойған болуы мүмкін. Сол үшін амал қандай аз болса да оны болмашы көрмеу керек. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан келген риуаятта: "Ал-джаннату ақрабу иля ахадикум мин ширакин алейх". Жұмақ сендердің біріңе өзінің аяқ киімінің бауынан да жақын деді. Өзінің аяқ киімінің бауынан да жақын, яғни бір кез келген бір жерде бір болмашы істе, сіз үшін бір болмашы іс болуы мүмкін. Сол жерде сіздің жәннатыңыз болуы мүмкін. Яғни сол істі істеу арқылы сіз иншалла жәннаты болуыңыз мүмкін. Және одан кейін وفيه دليل على ان الاخلاص هو الموجب لكثره الاجر. Сондай-ақ бұл хадистен біз адамның ықыласының сауабын көбейтетіндігін білеміз дейді. Неге? Өйткені мына адам бұл жерде ықласпен істеп тұр. Яғни жаны ашып, жанында оны көріп тұрған ешкім жоқ. Тастап кететін болса, оған ешкім еш нәрсе демейді. Бірақ жалғыз болса да ықыласпен осы нәрсені істеді. Аллаһу субханаһу ва тааля ісінің сауабын молайтып берді. Және сондай-ақ وفيه دليل على ان اكمال الاجر يكون باكمال العمل يؤخذ من قوم من قوله في روايه فسق الكلب حتى ارواه. Және сондай-ақ бұл хадистен біз амалды толықтырып істеудің маңыздылығын түсінеміз. Өйткені хадистің басқа бір риуаяттарында фасақал кәлба хатта аруа, яғни шөлі қанғанша суарды дейді. Демек ол бірнеше мәрте түсті. Яғни бірінші реттен шөлі қанбаған болса, тағы да түсіп, тағы да алып беріп, тағы да суарып, осылайша иттің шөлі қанғанша әлгі кісі итті суарған. Аллаһу субханаһу ва тааля қайсы бір адам өзінің амалын толықтырып істейтін болса, кемеліне жеткізіп істейтін болса, оған нығметін де толықтырып береді. Және сондай-ақ
ويؤخذ من الخبر إفساد بعض الأمتعة إذا ترتب عليه الثواب الأخروي. جاني بول حديثتين بز كيبر نرسيليرمز ده صواب شن بغانا زيان كيلترومزجي كيبر نرسيليرمزجي كيبر نرسيليرمزده қортуымызға рұқсат екен деген білеміз дейді. Өйткені адамның ана аяқ киіміне судың кіруі мен аяқ киімі бұзылуы мүмкін. Бірақ бұл жерде сол арқылы сауап іске баратын болғандықтан да бұлай істеу ысырапкершілік, бағанағы орынсыз нығметті аяқ асты ету, орынсыз, яғни нығметке көңіл бөлмеу болып табылмайды. Және тағы бір риуаятта келеді. وفي رواية لهما إمام بخاري يعني مسلم در ذلك يعني يكنش بالروايات تا ممكن بول بس خبر قصة يعني صندى أخيغان بس خبر عدم بسنا يمكن بولو دا ممكن بينما كلب يطيف بركية قد كاد يقتله العطش برئت قدقت عين على الجرد كاد يقتله العطش شو اللي جند كتير يعني وليتن درجة جاهن دب قلقان إذ رأته بغي من بغايا بني إسرائيل сол кезде оны бағи дейді. Бағи деген сөздің мағынасы жалпы зинақор, яғни зина жасап жүрген, зинамен айналысып жүрген әйел көреді. Бәни Исраил қауымының бір әйелі көреді. Ол әйел әрдайым зина жасап жүрген болады. فنزعت موقها فاستقت له به فسقته فغفر لها به. Соны көрген кезде әлгі әйел аяқ киімін шешіп түсіп, құдықтың ішінен су алып, әлгі итті суарады. Аллаху субханаху ва тааля соның себебімен оның күнәсін кешіреді. Яғни, бұл жерде біз Аллаху субханаху ва тааляның мейірімінің мол екендігін көреміз. Және кез келген жерде сіздің күнәңізді кешіретін амал болуы мүмкін. Сол үшін ешқандай бір амалды адам болмашы көрмеу керек. Ла тахқиранна минал маруфи шайа. Біз өткен хадисте жақсы амалдың еш қайсысын болмашы көрмесін деді. Яғни сіз кейде бір нәрсеге көңіл бөлмей елемей кетуіңіз мүмкін, бірақ сол жерде сіз үлкен мол сауаптан махрум болуыңыз мүмкін. Оған келесі мына хадис тағы да дәлел болады. الحادي عشر عنه رضي الله عنه بو حديث دي أبو هريرة رضي الله عنه جتكزجن عن النبي صلى الله عليه وسلم قال پیغمبر صلى الله عليه وسلم ايتادا لقد رأيت رجلا يتقلب في الجنة في شجرة قطعها من ظهر الطريق كانت تؤذي المسلمين رواه مسلم من آدم دارغا مسلمان دارغا زيان جتكزب тұрған бір талды кесіп тастаудың арқасында, кесіп мұсылмандарға кедергі келтіретін нәрсені жолдан алып тастаудың арқасында жұмақта рахаттанып, жұмақтың ләззатын көріп жатқан адамды көрдім дейді. Яғни Алла субханаху ва тааля пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға соны көрсетті. Хадисті имам Муслим рахимахуллах жеткізген. Яғни сіз жолда кетіп бара жатасыз, жолда адамдарға зиян жеткізетін бір нәрсе жатыр. Мысалы, шиша жатуы мүмкін, тікен жатуы мүмкін, тағы басқа бір нәрсе таш жатуы мүмкін. Мынау біреудің аяғына кіріп кетеді, біреудің машинасының көлігінің дөңгелегін тесуі мүмкін деген секілді оймен әлгі затты алып тастайтын болсаңыз, соның өзімен Алла субханаху тааля күнәларыңызды кешіруі мүмкін. На жерде хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бізге соны баяндап жатыр. Фи шаджаратин қатааха мин захирит тариқ. Яғни жолдың бойында тұрған бір талды кесіп алып тастаған, адамдарға зиян жеткізіп жатқан. Ва фи риуаятин ла, және тағы бір риуаятта имам Муслим жеткізген, марра ражулун би гусни шаджаратин аля захри тариқин, фақала валлахи ла унахьянна хаза анил муслимин, ла юзихим фа удхилал жанна. Бір адам жолдың бойында кетіп бара жатқан кезде әлгі қисайып адамдарға зиян жеткізіп тұрған ағаштың бұтағын көреді. Көрген кезде айтады, мынаны мұсылмандарға зиян жеткізбеу үшін жолдан алып тастаймын дейді. Сөйтіп алып тастайды. Фаудхилал жанна. Соның себебімен Алла субханаху тааля әлгі кісіні жұмаққа кіргізеді.
وفي روايه لهما جاني امام بخاري مسلم دردن جتكن تاغ روايته بينما رجل يمشي بطريق وجد غصن شوك عن الطريق على الطريق فاخره فشكر الله له فغفر له بر адам кетип бара жатқан кезде жолдың бойында әлгі тікенегі бар бұтақты көреді сөйтіп оны жолдан алып тастайды яғни хадистер бірін-бірі толықтырып жатыр адамдарға зиян жеткізетін тікенегі бар таяқ болады ол тікенегі болуы шартта емес адамдарға зиян жеткізіп тұрған зиян жеткізуі мүмкін болған кез келген нәрсені алып тастайтын болсаңыз аллаху субханаху ва тааля сізге сауабын еселеп береді иншалла тіпті сіздің де сол себепті жәннатқа лайық болуыңыз мүмкін фашакараллаху ляху фағафара ляху алла субханаху ва тааля оның күнәсін кешіреді және сондай ақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям келесі хадисте айтады аффани ашар 11-ші хадисте аффани ашара анху радиаллаху анху абу хурайра радиаллаху анху жеткізген хадис қала расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады من توضأ فأحسن الوضوء ثم أتى الجمعة فاستمع وأنصت غفر له ما بينه وبين الجمعة وزيادة ثلاثة أيام ومن مس الحصى فقد لغى رواه مسلم قيس بر адам жақсылап тұрып дәретін алатын болса яғни парызын сүннетін мустахабын барлығын орындап кемеліне жеткізіп дәретін алатын болса ثم أتى الجمعة кейін жұма намазға келсе бұл жерде жалпы дәрет алса деген сөз басқа бір риуаяттардағы ғұсыл сөзіне қарама-қайшы келмейді адам негізі басқа бір риуаяттармен бұл хадисті толықтыратын болсақ жұма күні қолынан келсе ғұсылын алып ғұсыл уәжіп болмаса да ғұсылын алып мешітке бірден сол ғұсылмен келетін болса оның сауабы ерекше сауабы мол енді жұмыстағы адам мысалы таңертең жұмаға ниеттеніп ғұсылын алып шығатын болса ол да жеткілікті кейін дәретін ала береді бірақ қолынан келгенше ғұсыл алуы керек уәжіп ғұсыл болмаса деген сөздің мағынасы бұл жерде яғни ғұсыл алуына себеп болатын нәрсе болмаса да ал енді ол ғұсылдың өзі уәжіп пе уәжіп емес пе деген кезде ғұламалардың арасында екі түрлі көзқарас бар бір ғұламалар айтады ғұсыл алу уәжіп дейді жұма күні ғұсыл алу ғұсыл құйыну уәжіп дейді екінші бір ғұламалар айтады жоқ уәжіп емес дейді енді оған қатысты екі жақтың да өзіндік дәлелдері бар бірақ дұрысырағы күштірегі аллаху алам уәжіп еместігі уәжіп емес деген сөзіміз яғни мүлдем істемеу керек деген сөз емес қолдан келгенше адам оны істеуі керек әсіресе ихтилафтан сол тартысты мәселеде өзінің көңілін тыныштандыру үшін сол үшін де қолынан келіп тұр ма келіп тұрса міндетті түрде ғұсыл алу керек енді мысалы кейбіреулерде ғұсыл алуға сол күні ғұсыл алуға мүмкіндік болмайды ғұсыл алатын жағдайы жоқ бейсенбі күні кешке арнайы сол жұма күнге деп моншаға барады оның өзі де жалпы жеткілікті бірақ адам егер терлейтін үстінен иіс шығатын жұмыс істесе онда амалын тауып үстінен сол иісті кетіріп жұмаға келуі керек неге өйткені адамдар зиян шегетін нәрседен періштелер де зиян шегеді деп пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтады жалпы адамдарға зиян жеткізуге болмайды құранда алла субханаху тағала уа фиябака фатахир киіміңді тазала деді Усман радиаллаху анхудың кезінде ме деп сондай оқиға болады кейбір адамдар жұмыстарын тастап бірден терлеген халде мешітке келген кезде Усман радиаллаху анху ескерту айтқан жуынып келсін адамдарға зиян жеткізбесін деп мысалы бағанағы машина жөндеп жатқан адам болса киімін ауыстырып деген секілді мешітті ластамау керек және жаныңыздағы адамдарға зиян жеткізбеу керек сол үшін де яғни қолдан келгенше ғұсыл алу керек егер қолыңыздан ғұсыл алып бірден сол ғұсылмен мешітке келсе онда ол абзалырақ себебі кейбір ғұламалар сондай да пікірді айтқан яғни жалпы жұма күні ғұсыл алу қажет ثم أتى الجمعة كين جمعة نمازغا كلسة ديدا فاستمع وأنصت
غفر لهما بينه وبين الجمعة وزيادة ثلاثة أيام. جمعға келіп, имамның құтпасын, уағызын естісе, араб тілінде истемаға деген сөз бар, ансата деген сөз бар. Истемаға деген ол тыңдау. Ансата деген тыңдау, тыңдаумен бірге үндемеу. Яғни, сіз мысалы тыңдап тұруыңыз мүмкін біреуді, бірақ бір жағынан сөйлеуіңіз мүмкін. Екінші жағынан сөйлеуіңіз мүмкін, арасында мысалы сөзін бөлуіңіз мүмкін, ал ансата деген ол үндемей сөзін бөлместен тыңдау. Кімде кім мешітке келсе, имамның уағызын бана тыңдаса, үндемесе, Аллаху субхана ва тааля оның екі жұма арасындағы күнәләрін қосымша уазиядату салатати айям, қосымша 3 күн тағы да күнәсін, яғни 10 күндік күнәсін кешіреді. 10 күндік күнәсін кешіреді. Егер үндемей отыратын болса, үндемей тыңдайтын болса, егер келіп сыртта тұрып әңгіме айтып тұратын болса, немесе бағанағы құлағына наушнигін тағып алып, жүрегіме шубха кіріп кетпесін деп, шайтанның азғыруына еріп, бағанағы өзін басқа нәрсесін тыңдап тұратын болса, онда оған бұл сауап нәсіп болмайды. Омен мәссәл хаса фақады ләға. Енді кім таспен ойнаса, тасты ұстаса, ол сауабын жоятын бос амал істеген болады дейді. Не үшін пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям бұл нәрсені айтып жатыр? Өйткені ол уақытта әлгі майда тастардан болған, сондай бір тастардың түрін мешітке төсейтін болған, оларда кілем жоқ. Сол тастармен кейбір адамдар ойнап отыруы мүмкін келген кезде. Мысалы, құм төселген болса, отырып алып та, мысалы, құмға сызып отырады бір нәрселерді, қайтып өшіріп отырады. Кейде адамдарды да көресіз, мысалы бағана кілемнің сызықтарын, бағана сызықтар, оюлар болатын болса, сонымен ойнап, бағана соны сызып отырады. Яғни солай алданатын болса, солай істейтін болса, фақада ләға, ол адам өзінің сауабын жоятын бос амал істеген болады дейді. Яғни жұма намазда оған да рұқсат жоқ. Басқа бір риуаяттар да келеді. Егер сен өзің бауырыңа үндемей отыр деп айтатын болсаң, хутпа имам хутпа айтып жатқан кезде, онда сауабыңды кетіретін бос амал істеген боласың дейді. Бос істеген боласың. Сол үшін жаныңда адамға үндемей тыныш отыр, имамды тыңда деген сөзді де айтпау керек. Үндемей өзің тыңдап отыруың керек. Жалпы хутпа кезінде мүлдем сөйлеуге болмайды. Имам Абу Ханифа рахимахуллахтың мазхабы бойынша пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның хадистеріне сай имам минбарға шыққаннан кейін тіпті келіп тахиятул масжид намазында оқымау керек. Намаз оқылмайды. Имамды тыңдап отыру керек. Рауаху Муслим, хадисті имам Муслим рахмахуллах жеткізген. Бұл жерде, яғни, 7 күн жалпы жұма мен жұманың арасындағы және уазиядату салатати айям, қосымша 3 күн дейді. Жалпы 10 күндік Алла субханаһу ва тааля күнәңізді кешіреді. Қарап отыратын болсаңыз, енді қатты ауыр жұмыс емес. Өзіңіздің атқарып жатқан ісіңіз. Жұмаға баруыңыз керек. Бірақ сол кезде осылай ниеттеніп, жақсылап дәретіңізді алып, келіп үндемей отыратын болсаңыз, иншаллах Алла субханаһу ва тааля 10 күндік күнәңізді кешіреді. Не үшін 10 күндік? Себебі Әл-хасанату би-ашри амсалиха. Құранда Алла субханаһу ва тааля айтқандай, сіз бір жақсы амал істесеңіз, Алла тағала сізге оны 10 есе етіп береді. Яғни, бір күніңізбен сол жұма күндік бір күніңізбен Алла субханаһу ва тааля 10 күніңіздің күнәсін кешіреді. 10 күніңіздің күнәсін кешіреді. Енді бұл жердегі күнәлер қандай күні? Әлбетте, бұл күнәлер кішігірім, ұсақ күнәлер. Егер үлкен күнәлерді істеген болса, онда үлкен күнәлер арнайы тәубені қажет етеді. Оған келесі хадистер дәлел болады. Үлкен күнәлер дегеніміз қандай күнәлер? Егер қайсы бір күнәға Алла тағала шариғатта жаза белгілеген болса, ол үлкен күнәлерден. Қайсы бір күнәларға Алла тағаланың қарғысы болсын, ол адам қарғысқа ұшырайды деген секілді сөздер келетін болса, ол да үлкен күнәлердің қатарында. Және қайсы бір күнәларға қияметте бағанағы ауыр азап уәде етілген болса, ол күнәлер де ауыр күнәлердің қатарына кіреді. Және сондай ақ қайсы бір күнәларға пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям ана бариун минху лейса минна, ол бізден емес, мен одан аулақпын, мен одан жырақпын деген секілді сөздерді айтқан болса, ол күнәлер де ауыр күнәлердің қатарына жатады. Яғни
сондай ауыр күнәлардан болмаған кішігірім күнәлерін Алла субханауа тағала осы ісімен кешіріп жібереді. Ал үлкен күнәлер арнайы тәубені қажет етеді. Арнайы тәубені қажет етеді. Келесі хадис әс-сәлисі ашара анху радиаллаху анху анна расулаллахи саллаллаху алейхи вассалям қал. Бұл 13-ші хадисті де Абу Хурайра радиаллаху анху жеткізген. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям айтады: إذا توضأ العبد المسلم أو المؤمن فغسل وجهه خرج من وجهه كل خطيئة نظر إليها بعينه مع الماء أو مع آخر قطر الماء. قيسبر пенде, قيسبر мусульман أو المؤمن немесе иман келтірген пенде дейді. Бұл жерде жалпы риwayat етуші адам күмәнға түсіп тұр. Алдыңғы адамнан муслим деген сөзді естіді ме, немесе мؤмин деген сөзді естіді ме? Анық есінде жоқ, сол үшін де العبد المسلم او المؤمن مسلمان пенде немесе мؤмин пенде деп жатыр. Қайсы бір мусульман немесе мؤмин пенде жүзін жуатын болса, дәрет алған кезде жүзін жуатын болса, жүзін жуу мен көзімен жасалған күнәлер шығып кетеді дейді. Көзімен жасалған күнәлер шығып кетеді. Маалма ау маа ахири қатри алма. Әлгі судың түсуі мен, яғни бетіңіз жуған кезде, кейін су түскен кезде немесе соңғы тамшысымен деп келеді. Бұл жерде де риwayat етуші адам күмәнданып тұр. Жалпы сол сумен деген бе, немесе ақырғы тамшысымен деп тұр ма? Бұл жерде риwayatшы күмәнданып тұр. Сонымен оның күнәлері кешіріледі дейді. Енді имамдарымыз айтады бұл мәселеге қатысты. Аллаһу субханаһу ва тааля бұл жерде жалпы көзді мысалға келтіріп тұр дейді. Көзді мысалға келтіріп тұр. Бірақ көзбен бірге анағы адамның мұрнымен жасаған күнәсі, мұрнымен де адамның күнә жасауы мүмкін. Мысалы, өзіне рұқсат болмаған нәрсені иіскеуі, немесе бағанағы бір жаннан Алла субханауа тағаланың бұйрығына қайшы амал істеп, әйел адам әтірленіп алып, хош иістеніп өтетін болса, мысалы, соны өткен кезде бағанағы хош иісін бір рахаттан иіскеп жатса, мысалы, мұрнымен күнә тауып жатыр. Және сондай-ақ аузымен адам күнә табады, тілімен күнә табады. Иншалла сол күнәләрі сумен бірге шығып кетеді дейді. Сумен бірге шығып кетеді. Енді бұл хадистің шархында кейбір ғұламаларымыз айтады, бұл жердегі күнәнің шығуы, имам Қортуби рахмаһуллаһ айтады, бұл жайында «Хазихи айбара мустаара аль-мақсуд биха аль-иалам битакфир аль-хатая ва махуиха». Бұл жердегі күнәнің шығып кетуі деген, яғни жалпы бізге жақындату үшін айтылған сөз дейді. Негізінде وإلا فليست الخطايا أجساما حتى يصح منها الخروج. Негізінде күнә ол бір дене емес дейді, шығып кететін, яғни кіретін, шығатын деген секілді. Бұл жерде жалпы Алла субхана ва тааланың күнәлерімізді кешіруін пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям күнәнің шығуы деп бізге айтып жатыр. Негізінде күнә ол шығатын дене емес дейді. Енді басқа имамдарымыз айтады, бұны имам Суюти ибн аль-Арабидан жеткізеді. Уа қулу бәл заһиру хамлуху алал хақиқа. Жоқ, негізі бұл жерде шығады деген тікелей мағынасында дейді. Шығады деген тікелей мағынасында уа залика анна аль-хатая туаththиру фил батин ва аз-заһир сауадан йатталиу алейхи арбабул ахвали вал мукашафат ва ат-тахарату тузилу. Негізінде күнәлер дейді, адамның ішіне де, ішкі жан дүниесіне де, жүрегіне де әсер етеді. Сол сияқты оның сыртқы бейнесіне де әсер етеді дейді. Ал дәрет алу соны кетіреді дейді. Және оның сыртқы бейнесіндегі күнәнің әсерін Алла тағала жүректеріне тақуалық берген, жүректері таза болған адамдар көреді дейді. Білесіздер, Усман радиаллаһу анху бірде алдына кірген кісіге қалайша Әмирул Мүмининнің алдына зина жасаған көздермен кірдің деген осындай сөздерді айтады. Сонда бұл пайғамбарлық па деген кезде жоқ, фарасатул мүмин, мұсылман адамның әлгі парасаттылығы, жалпы бұл жерде парасаттылық деген енді арабша фараса деген, яғни Алла субхана ва тааля оның жүрегіне тақуалық беріп қояды, сөйтіп ол басқа адамдар көре алмаған нәрсені көреді. Мысалы, адамның жүзінде күнәнің әсері болады, адамның жүзі қараяды. Ибн Аббас радиаллаху анхум айтқандай, инна лисайяти сауадан фил важх. Күнәнің бетке түсіретін дағы бар, яғни қара дағы бар. Бірақ ол дақты кімдер көреді?
Ол дақты жүректері таза болған Алла Тағаланың сүйікті құлдары, Алла Тағаланың әулие құлдары көреді. Имам Ибн Араби соны айтып жатыр. Негізінде бұл жерде шығат деген тікелей мағынасында дейді. Тікелей мағынасында. Егер адамдардың күнәсі, адамдардың ісі тастың өзін қарайтып жіберсе дейді. Бұл жерде Кабадағы қара тас жайында айтып жатыр. Бір риуаяттарда келеді, ол негізінде жәннаттан аппақ таза күйінде түскен, оны қарайтып жіберген адамдардың күнәлері дейді. Енді адамдардың күнәлері тасты қарайтып жатса, онда оның өзінің жанын, тәнін қарайтуы, ол былайша яғни одан да жеңілірек нәрсе дейді. Сол үшін де бұл жердегі шығат деген сөздің мағынасы дейді. Хараджа мин ваджихи сауаду кулли хатиа. Яғни дәрет алуымен, ықласпен дәрет алатын болса, әлгі күнәлердің қарасы жүзінен кетеді дейді. Жүзінен шығып кетеді деген мағынада дейді. Бұл хадистің мағынасы ондай болатын болса, فَإِمَّنْ يُقَدَّرْ خَرَجَ مِنْ وَجْهِ سَوَادُ كُلِّ خَطِيئَةٍ أَيْ السَّوَادُ الَّذِي أَحْدَثَتْهُ. Күнәнің себебімен пайда болған қара дақтар шығып кетеді деген мағынада. Немесе وَإِمَّنْ نَقُولْ إِنَّ الْخَطِيئَةَ نَفْسَهَا تَتَعَلَّقُ بِالْبَدَنِ عَلَى أَنَّهَا جِسْمٌ لَا عَرَضَ بِنَاءً عَلَى إِثْبَاتِ عَالَمِ الْمِثَالِ وَإِنَّمَا هُوَ فِي هَذَا الْعَالَمِ عَرَضٌ لَهُ صُورَةٌ فِي عَالَمِ الْمِثَالِ. Немесе бұл жердегі мағынасы ол біздің әлемімізде, яғни арат болған, жесім болмаған нәрсе, біз ақидада айтқанымыз, арат деген нәрсе, жесім деген нәрсе не екендігін. Жесім деген ол бір физикалық дене, арат деген сол денеде көрініс табатын нәрсе. Енді біздің әлемімізде дене болған нәрсе, дене болмаған нәрсе, басқа бір әлемде ол дене болуы мүмкін дейді. Басқа бір әлемде ол дене болуы мүмкін. Сол үшін де, мысалы, күнә біз үшін бір көрініп тұрған нәрсе болмағанымен, ол екінші бір әлемде сондай дене сияқты нәрсе болуы мүмкін дейді. Сол үшін шыққан кезде, яғни сол дене сияқты болған күнә шығады дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам хадисінде айтады, қиямет күні адамдардың амалдар таразылығы қойылады дейді. Осы хадисінің шарахында ғұламаларымыз айтады, яғни амалдар жазылған кітаптар қойылады деген мағынада дейді. Кітаптар қойылады. Мысалы, күнә көбірек жазылған болса, күнә жағы басады, сауап көбірек болса, сауап жағы басады. Бұл жерде қойылатын кітаптар дейді. Екінші бір ғұламалар айтады, жоқ дейді, күнәнің өзі, сауаптың өзі қойылады дейді. Яғни ол басқа әлемде Алла субханаху тағала күнәні, сауапты сондай дене секілді бағына тартылатын салмағы бар нәрсе етуі мүмкін дейді. Себебі Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам тағы бір хадисінде келеді ғой. Адамдар жұмақтағылар жұмаққа, тозақтағылар тозаққа кіргеннен кейін «юта біл мәут» өлім келтіріледі дейді, «фаюзбах» кейін сол өлім бауыздалады дейді. Бұл жерден өлім деген не? Өлім деген ол жалпы адамның бағанағы демінің бітуі, рызқының бітуі, сөйтіп тәнінен жанның шығуы қарап отыратын болсақ, өлім деген яғни ол бір физикалық бір дене емес біздің әлемімізде. Бірақ қиямет күні Алла субханаху тағала сол өлімді қойдың бейнесінде, қошқардың бейнесінде келтіреді, сөйтіп бауыздалады деді. Сол секілді, яғни күнә де сондай болуы мүмкін. Күнәнің де сауаптың да бір салмағы бір, мысалы дене секілді болуы мүмкін. Ол фи аламил мисал, басқа бір әлемде, біздің әлемімізде емес. Фа иза гасала ядайхи хараджа ми ядайхи куллу хатиатин кана баташатха яда. Және сол секілді қолын жуған кезде қолымен істеген күнәлер шығып кетеді деді. Мағал мәй, ау маға ахира қатрил мә, сол сумен бірге, немесе соңғы тамшысымен бірге. Фа иза ғасала риджлайхи, екі аяғын жуатын болса, хараджат күллі хатый атин мәшәтха риджлә. Аяғымен істеген күнәлер, иншалла шығып кетеді. Мағал мәй, ау маға ахира қатрил мә, сумен, немесе соңғы тамшысымен. Хатта яхруджа нақиян мина зунуб, осылайша күнәдан тазарған халінде шығады деді. Яғни сіз дәрет алған кезде Алла субханаху тағала күнәларымды кешірсін деп ниет етіп солай дәрет алатын болсаңыз, иншалла Алла субханаху тағала сол дәреттің суымен де сіздің күнәларыңызды кетіреді, күнәларыңыздың түсірген бетіңіздегі, жүрегіңіздегі дақтарын кетіреді, сөйтіп сіз иншалла таза халіңізде шығасыз. Дәрет алып болған кезде, намазға келген кезде сондай бір тазарған халде боласыз. Хадисті имам Муслим рахимахулла жеткізген. Бұдан басқа да, тағы да басқа да жалпы сауап жолдарының көптігін баяндайтын хадистер бар. Алла нәсіп етсе оны
келесі дәрісімізді үйренетін боламыз. Алла субхана тағала бәрімізге пайда білім нәсіп етсін, пайдалы білімге амал етуіміз нәсіп етсін, амалдарымыздың қабыл болуы нәсіп етсін. Субханакаллаһумма ва бихамдика, ашхаду ан ла илаха илля анта, астағфирука ва атубу илайк.